Сәлем достар, сіздермен бүгін біз Әлия, Мерей. Бүгінгі біздің жаңа видеомызға қош келдіңіздер. Бүгінгі видеоның тақырыбынан өздеріңіз көріп тұрған шығарсыздар, және де менің эмоцияма қарап. Бүгін Әлия маған 24 сағат иә дейтін болады. Мен оны қатты өте күткен болатынмын, және де сіздер де күттіңіздер. Сіздерге біз айтқан болатынбыз, түсірейік па деп, және де барлықтарыңыз осы видеоны қалайды екенсіздер. Так что бізден осы видеоны қабыл алыңыздар, өте қызықты болып шығады деген ойдамыз. Видеоны соңына дейін көр. Егер де осы видеоның астына сіздер 6000 лайк жинасаңыздар, мен Әлияға я дейтін боламын. Егер де екінші частын қаласаңыздар, давайте тез-тез жинап тастаңыздар. Ал біз видеоны бастаймыз. Кеттік. Және де сіздерге кішігірім спойлер, бұл видео өте қатты қызық болады, өйткені мен осы видеода көп нәрсе Әлияға айтатын боламын, және де оның барлығын Әлия маған мия дейді. Сондықтан да давай видеоны паузаға қоймай, жылжытпай, соңына дейін көр. Мен уже бірінші желаниемді таптым, қазір енді Әлияға айтатын боламын. Бүгін, короче, бізде суббота, демалыс күн, ертең демалыс, бізде воскресенье, сондықтан да сабақ оқуым керек жоқ. Сондықтан да қазір мен Әлияға айтатын боламын, мартқа барайық деп, торговый центрге. Өйткені менде еще бүгін күшті күн, маған Әлия дейді 24 сағат, сондықтан да бұл мүмкіндікті жіберіп алмай, мартқа барайық. Мартқа бармағанда көп болды, қазір сол айтатын боламын, және де Әлияның жауабы әрине де я болады. Сондықтан да уже киімдер таңдап жету керек. Короче, қазір бірінші Әлияға айтатын боламыз. Әлия, мен, короче, бірінші жолын таңдадым, и давай мартқа барамыз. Қазір сағат қанша болды? 1:48. Ладно, барсақ барайық, как раз мен шашымды жуып, сөйтіп отырмын. Мартқа барсақ, сол жақтың желаниені айтасың ғой енді. Иә, бірінші мартқа барып аламыз, сосын барып, короче, менде өте көп желание бар. Солардың барлығын бүгін жасап алу керек. Енді мен я деймін, сондықтан да әрине бұл желаниямды қабылдаймын. Қазір енді мартқа жиналайық онда. Ал давайте біз мартқа кеттік. Ал достар, біз келдік мартқа, қазір кіретін боламыз. Және де қазір Мерей маған өзінің сұрақтарын қояды, и мен оған иә дейтін боламын. Мені бүгін Мерей әбден сынайтын сияқты өзінің заданияларымен. Так что енді көнеміз, бүгін 24 сағат Мерейге иә деймін. Ендеше кеттік. Как всегда, біздің сүйікті Синсей магазинімізге келдік. Өздеріңіз де байқайтын шығарсыздар. Қазір, короче, егер маған бір нәрсе ұнап қалса, Әлияға айтатын боламын. Сонда да қазір бірінші заттар қарап аламыз. Қазір енді Мерей өзіне уже киім көріп жатыр мына жақтан. Короче, біз мынандай нәрсе тауып алдық. Маған негізі ақ футболка керек, бізде душтан тек қана ақ деп жатыр да. Бірақ та мен мына футболканы көріп влюбилась. Алдым міне мынандай. Қан тастап көмектесер әлі. Вот алды мынандай. Өзі сондай кір-кір сақтап көреді, негізі кір емес негізі. Өзінің принті сондай, и арты вот такой вот. Прям күшті, иә. Неге ұнап тұр өзіне? Сондықтан неге сіз алайық десең, мен алып беретін боламын әлі. Иә, и анандай қазір велосипедке көріп жатырмын. Егер ұнаса аламын екеуін де. Ал егер велосипедке ұнатпаса, мынаны алатын шығармын, потому что өте қатты ұнап тұр. Ал достар, мен киіп көрдім. Короче, осындай қара футболканы өзіме қатты ұнап қалды. Прям қазір мына жері прям яркий, такой красивый. Бұл алдым, арты вообще күшті. Нақын үшін айна кір-кір мұнуларына. Мереге осы футболка ұнады, сондықтан да қазір мен оған алып беретін боламын, төлемін жасап. Ал қазір кассада тұрмыз. Мерей, сен екінші желаниең уже орындалды. Ура, достар, алдым футболканы. Енді қазір басқа магазиндерге барамыз. Әлия, көп-көп рахмет. Ал давай кеттік осы футболкамен. Айтпақшы достар, біз негізі ата-анамызбен жүрміз, бірақтан біз Әлия екеуміз өзіміз ақша тапқаннан кейін Әлия өз ақшасына беріп жатыр. Если что, вот. Ал Әлия, қалай ақша жаратқан, қалай екен? Енді видео үшін 24 сағат я деген челлендж болғандықтан мен өз ақшамды Мерей үшін кетіре беремін, Мерей не айтады соны істеймін. Так что бұл челленджге сай болып жатыр. Иә. Қазір картонды көруге келдік. Мына жақта өңкей күздік заттар екен. Мен де өзіме бір заттар алғым келіп жүр. Сен Мерей қайтадан алайыншы десе алу керек боламын, потому что мен, конечно, я деймін. Мы кого встретили тут? Қалайсыңдар? Ал мен қазір Әлияны осы біздің любим
любимый лапшамызға келдік. Бұл жерде, короче, күшті лапшалар сатады. И осы жердің лапшалар мамын айтты, да, короче, біз мама барлым осы жерге келдік. Қазір ария маған любой затта переміз дейді. Қайсын сәкет есесі? Білмейм, Гуру Лағман берінгеп тұр. Гуру Лағмандар болып жақта екен. Короче, не заказывайте, да, а я вам торида, но да, на любой нарсе, то я захочу. Осы жақтын бізге ұнайтыны, бұл бізде нандай чай бар да, өзің құя бересің, тегін чайлар, и потом самообслуживание, бұл жағына. Ал енді әлі қазір төлейтін болады. Все, төленді. Қазір енді заказдарымызды күтеміз. Біз қазір заказымызды күтіп отырмыз. И, понимаете, мен осы челленджі түсірім деп, мереге я деймін деп, біраз ақшамды жаратып жатырмын. Бірақтан сіздерге бұл челлендж қызық болып жатыр деп ойдамыз. Бізге де қызық болып жатыр. Вот біздің заказдарымыздың барлығы келді. Осында Гуру Лағмандар заказ еткен болатынбыз. Барлығымызға и потом бізде осы мантылар тағы да сында бар осын. И нагетсен ұжықты, фри. И чайларды осындайға құйып алған болатынбыз. Енді қайттан басқа жақтарға бара жатырмыз, потом осы тамағымыз ішіп кеттік, крем қат, тойып кеттік. Ау, Мери? Не дейсің? Қандай айтасың маған? Осындай ма? Ладно, қазір онда я деймін. Короче, мінекей мен осындайлар алғым келген етін. И қазір мангосын алғым келіп тұр. Будем попробовать. Вот, Аля уже сатып жатыр. И мен күтіп тұрмын қасында. А еще мен қазір мармелад алайық жедім. Қазірден де мармелад аламыз. Рахмет. Все, Мирей, желание орындалды. Счастлива. Иә, күшті. Өзің тәтті заттарын алып алдың ба? Мармелад и осындай. Тамақ та ішті, қазір енді десерт болып отыр бұған. Қараңыздаршы, мармеладтар салып алдық и потом осындай су алдық, сок. Давайте попробуем. Күшті екендер. Ал қазір нәзік боламыз. Мен уже Мерейдің қаншаншы уже санай алмай қалдым. Мерейге ұнап жатқан сияқты. Ұнап жатыр ма? Грам қатылады. Давайте, егер де осы видеоның астына 6000 лайк жинасаңыздар, Мерей маған я дейді. Так что давайте тез-тез лайктарыңызды қойып кетіңіздер. Біз уже маттан шықтық қазір. Мен қазір сіздерге бағана не жасағым келген айтатын боламын. Короче, біз қазір әлі ойлап жатып үйге барамыз деп. Бұрадан біз қазір үйге бармайтын боламыз. Біз қазір парк аттракционаға барамыз, әлі? Парк? Иә, парк аттракциондар бар паркке. Мен вообще негізі үйге қайтып бара жатырмыз, болды осы мен бітті деп жатсам. Сөйтсе мен парк деймін. Хорошо, енді парк және де мен 24 сағат я дегендіктен бара салайық. Бүгін ақыры саған мен я деп жатыр екенмін. Тогда мақұл. Ура, қазір біз парк аттракционаға барамыз. Және де аттракциондарға қашанеміз. Біз қазір жүр паркке жетіп қалдық. Марттың дәл қасында орналасқан. Просто заборынан кішкене айналып өту керек. Все, біз енді паркке келдік. Мына жақта қазір бірнеше аттракциондар бар. Өте көп күшті-күшті. Соларға мінетін боламыз. Енді сіздерге көрсетіп жүреміз қандайларына мінетінімізді. А так парк өте әдемі. И потом қызықты заттары бар. Біз, короче, уже аттракциондарға келдік. И маған мынау ұнап тұр. Вот. Айналатын. Әле, давай мінейікші. Давай, жарайды. Мінейік. Қараңыздар, өте күшті. И қазір осыған отырамыз. Алдым ба? Ендіше кеттік. Осы карусельге мінейік. Сен осыған отырасың ба?
бітіп жатыр, күшті болды. Қарап жатыр, қандай әдемі. Бүйтпен. Все, түсеміз. Каруселден шықтық. Мелиса ұнады ма? Прям қатты ұнады. Енді біз қазір келесі аттракционға мінеміз әлі. Жарайды, иә, конечно, мінеміз. Потому что маған да ұнап жатыр мына жақта. Басқасына мили айтқанға мінеміз. Қайсына мінгім келіп тұр? Қазір, короче, біз бағана келе жатқанда бір қыздар отырған дейтін, жаман айқалап, қорқып, бірақ біз ол аттракционға уже отырып көргенбіз негізі. Екі рет болды уже отырғанымызға, бірақ та жаман қорқынышты. Қазір соған қайтып отырамыз. Мен негізі аттракциондардан жаман қорқамын. Но өзімнің страхымды бароза айтып, соған отырамыз. Қанзада, короче, осыған мінгісі келіп жатыр. Осыған мінгіземіз Қанзадана. Ал біз өзіміз ана жақта ақсам дейміз. Қараңыздар қалай екенін. Прям қатты қорқынышты. Ана төбеде жүргенде еще құлап баратқандай боласың, еще анау нәрсе ашып кеткенде болады. Әрең жүргенде күшті адреналин болды жатты. Прям қызық болды. Ал қазір енді тоша үйге қайтатын боламыз. Все. Қазір біз үйге қайтып бара жатырмыз. Және де Алияда тағы да бір сюрприз күтіп тұр. Алияны үйде тағы да бір желание күтіп тұр. Енді қандай желание уже біткен? Мен оны уже үйге келген кезде айтатын боламын. Бүгін өте күшті болып жатыр. Әсіресе Мерейге қызық болып жатқан сияқты, иә, Мерей? Иә, өте қатты қызық болды. Вообще күшті болды бүгін. Ал енді біз қазір үйге қайтатын боламыз. Мына жақта өте әдемі виттермен. Біз уже марттан келген болатынбыз, бірақ осы күнім суперске болып жатыр. Әлем маған барлық нәрсені жасап алып беріп жатыр. Әлем неке отыр, рахмет көп-көп. Қазір енді біз кешкі асты жасау керекпіз, уже кеш болып қалды. Бірақ та мен жасау керекпін ол тамақты, кешкі асты. Ал мен жасам кеп тұрған жоқ. И бүгін бізде Әлия маған 5-тен я дейді, сондықтан да бұл возможностьті қолданып алатын боламыз қазір. Әлия. Кеси-кеси. Короче, Әлия, қазір біз кешкі асты жасамай, суши-пицца заказ бересіз қалай? Суши-пицца? Бірақ та бүгін тамақ жейтін керек сен деген. Бүгін я дегендіктен 24 сағат саған. Менде выбор жоқ, я деу керекпін. Так что мақұл. Ура, достар, қазір біз суши-пицца заказ ететін боламыз. И кешкі асты мен жасамаймын. Ура, прям қатқан. Саған повезло бүгін барлығын. Қандай нәрсе бар, соның бәрін Мерей заказ етіп отыр. Келесі жолы енді менің кезегім болатын шығар. Мен Мерейге 24 сағат я дегендіктен қазір енді заказ етейін деп жатырмын. Басқа амалым жоқ, потому что номерді тердім. Саламатсыз ба? Сіздерде сет пир бар ма? Бар, аха. 5000 теңге, аха. Апстук суши. Бір маргарита. Аха. Қашан заказ жасалды, 3 сағат 40 минутта сізде болады, сау болыңыз. Аха, сау болыңыз. Ура! Енді қазір бізден 1 сағаттан кейін келеді екен, сосын жейміз. Ал енді сушиді күтеміз. Тұрам, қатуланып тұрмын. Енді кешкі асқа сол сушиді жейтін боламыз. Біз қазір уже шығып бара жатырмыз. Суши пицца келді. Я так рада. Әлі сенше. Күшті-күшті. Бүгін менің күнім. Ал, давай үйге кіріп жатырмыз. Мінекей бізде сушыларымыз. Иә. Енді қазір үйге кешкі асқа жейтін боламыз. Кешкі асқа Мерей қалағандай суши пицца заказ еттік. Мына жақта бізде 60 штук суши осындай түрлерінен. Қандай ыстық, күшті сушилар. Палочкалары. И пиццамыз. Осындай пицца маргарита заказ берген болатынбыз. Өте сочный болып тұр. Ал енді бізге ас болсын.
достар, біз қазір уже жатайық сөз жатырмаз. Бүгінгі күндеріміз өте насыщенный, күшті болып өтті, сіздерге де көрсетіп отырған болатынбыз. Маған прям қатты ұнады. Маған я деп бір күн бойы бүкіл айтқан нәрсемді жасады. И любой нәрсе алып берді. Сондықтан да прям қатты қуаныштымын. Рахмет Әлем. Осындай видеолар көп болсын. Егер де сіздер осы екінші частын күтсеңіздер, осы видеосына 6000 лайк жинаңыздар тезірек. Давайте сіздерден лайктарыңызды күтеміз, және де осы видео ұнады ма, комментарияға міндетті түрде өзінің ойыңды жазып кет. Егер арнаға әлі де тіркелмесең, тогда подписаться дегенді басып, тіркеліп қой, потому что алдыда әлі өте көп қызықты видеолар шығады. Сіздермен болған біз Әлия Мерей. Келесі видеода жолыққанша, баршаңызға сау болыңыздар. Пока-пока.